Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Біздің бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы машина жасау болаттары. Дәрістің жоспары. Машина жасау болаттары мазмұны. Көміртекті болаттар. Сапасы қарапайым көміртекті болаттар. Көміртекті сапалы конструкциялық болаттар. Аспаптық көміртекті болаттар. Болат табақтық және профильді прокат өндіру үшін басты шикізат. Өндіру тәсілі бойынша болаттар, бессемер, конвенторлы, оттегімен үрлеу, мартин, электр болат, тигелді және байытылған кеннен қалпына келтіріліп алатын болат. Химиялық құрамы бойынша көміртекті және легірленген. Қызметі бойынша конструкциялық аспаптық және айрықша қасиетті болаттар. Халық шаруашылығының әр түрлі салаларында көміртекті болаттар кеңінен тараған. Болат өндірісінің жалпы көлемінде көміртектілер 80%-ді құрайды. Осы болаттардың сипаттамалары 1/1, 1/2, 1/3 кестелерде көрсетілген. 1/1 кесте. Жалпы қолданылатын көміртекті болаттар. Болат таңбасы, механикалық қасиеттері, химиялық құрамы және қолданулары осы кестеде көрсетілген. Қолданылуы құрылыс құрылымдары үшін табақша және сорттық илек, анкерлік бұрандамалар, қатан байланыстар, тойтармалар, табақтар, құбырлар, маңызды емес оттық құрылғылар. Құрылыс құрылымдары үшін табақша және сорттық илектер, бұрандамалар. Құрылыс құрылымдары үшін табақша және сорттық илектер, бұрандамалар. Көміртекті болаттар. Болаттың құрамындағы қоспалардың оның қасиеттеріне тигізетін ықпалы. 1/2 кесте. Аз қоспаланған құрылыс болаттары. Болат таңбасы, химиялық құрамы, қолданылу және қасиеттері. Металл құрылымдары үшін жоғары пісіруге икемділікке ие. Жоғары қысыммен жұмыстың құбырлары -70 градусқа дейін суықта сынғыштық. Атмосфералық коррозияға едәуір төзімді. Аппараттардың тұрқылары. Бұл қазандар мен ыдыстардың түптері -40 градустан +450 градусқа дейін. Құрылыс фермалар, көмірлердің құрылымдары, тартқыш, осьтар, атмосфералық коррозияға едәуір төзімді. Темір-бетондық құрылымдары бекемдету үшін әртүрлі пішіні мен қимасы бар арматураға 300-400 мегапаскалға дейін өседі. 3/3 кесте. Машина жасау болаттары. Болат таңбасы, химиялық құрамы, қоспалардың басқа элементтер, қолданылуы. Термиялықсыз өңдеу. Суық күйінде терең кермеліп қалыпталған кетіктер. Сондай бірақ беріктігі жоғары. Күрделі үйі үшін пісіруге икемділігі жеткілікті. Бірақ сондай жауапкершілікті қолданылатын. Беттік қабатында беріктендірілген болаттар. Көміртектелген және нитрокөміртектелген. Өз
өзегінде жоғары беріктікті қажет етпейтін көміртектендірілген және нитроцементтелген тетіктер. Сондай өзегінің беріктігі артықтау, күрделі пішінді тетіктер үшін, бірақ көміртектендірілген кезде аса қыздырылуға сезімділіксіз. Индукциялық қыздыру кезінде беттік шынықтырумен беріктендірілген. Олар біліктер, ойстар, тістегіштер және тағы басқалары. Сондай өзегі жоғары беріктікке ие. Күрделі пішінді ірі тетіктер үшін. Терең индукциялық қыздыру кезінде беттік шынықтырылған төменгі шынығу қабілеттілігі бар. Сондай жоғары кернеулер кезінде жұмыс үшін шынығу қабілеті ережеленген. Шынығу қабілеті ережеленген. Сондай бірақ едәуір ірі тетіктер үшін және жоғары кернеулер кезінде. Азоттанған, жылдам қозғалатын станоктардың айналдырықтары жауапты қолданылуы бар тістегіштердің брандамалары. Сонымен біздің осы дәрісіміз аяқталды. Біз бұл дәрісте көміртекті болаттар, болаттың құрамындағы қоспалардың оның қасиеттеріне тигізетін ықпалын және болаттың химиялық, механикалық қасиеттерін қарастырдық. Мына кестелерде болаттың қалай таңбаланатыны барлығы көрсетілген. Өздеріңізге түсіріп алсаңыздар болады. Келесі дәрісте көміртекті болаттарды, сапасы қарапайым көміртекті болаттарды қарастырамыз. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.